Адамзат баласы ықылым заманнан ақ табиғатпен етене жақын. Қанша күйбең тіршілік адамның көңілін аулағанымен табиғаттан ажыраған жанның қуаты да кемейтіндей. Мұндайда тау таспен өзен көлге жиі бару пайдалы дейді ғалымдар. Ал ол екінің бірінің қолынан келеме? Әрине жоқ. Бірі білер, бірі білмес. Шырайлы шымқаланың көркін ажарландырып тұрған дендросаябақ жанына саяз деген демалушыға шабыт сыйлайды. Әрбір ағашына көз салсаң, көк жиегің кеңіп, екінші тынысың ашылады. Жасыл желек жамылған бұл саялы орын Шымкенттің жүрегі ғана емес, бүкіл елдің тірегі. Адамзат үшін жердегі жұмақ мекеніне айналған дендросаябақ еріксіз таңдай қақтырады. Қақпадан аттағаннан ақ адамды саф таза ауасымен, ерекше табиғатымен бірден баурап алады. Ал ондағы құстар үні, шіркін ай десеңші, жүрегіңді шымырлатады. Иә, дәл солай. Арқадан ауыр жүк түскендей, күнделікті өмірдің әуре сарсаңынан бір мезет арылып, зор қуанышқа кенелесің. Мұндай ерекше мекен жайлы айтылар әңгімеде ұзағынан болмақ. Асанбай Асқаров атындағы Шымкент дендрологиялық мемлекеттік саябағы Шымкент қаласының ортасын орын тепкен үлкен табиғи экологиялық орталық болып саналады. Өзінің қалыптасу кезеңдерін тарихында өткізе келе, кішкентай ғана Асанбай Асқаровтың 1979 жылы бастаған іс-әрекеттерінен бүгін қала ортасында 117 гектар жалға алып жатқан үлкен экологиялық орман пайда болды. Бұнда экологиялық аймақта тек қана ағаштар емес, мұнда жануарлар әлемі қалыптасқан, халықтардың тынысына, тынығуына бейімделген үлкен алып парк пайда болды. Бұның мақсаты, міндеті барлық халық үшін арналған. Дендросаябақтың бір ерекше жағдайларының бірі бұл рельефіне байланысты осында 3 гектар аумақта көл қалыптастырылған. Көлде катамаран қызметі ұйымдастырылған. Сондай-ақ осы көлдің бір тартымдылығына байланысты көлдің айналасында сәмбі талдар егілген. Көлдің мынау ерекше жағдайы үнемі жыл 12 ай бұнда су сақталынады. Балық қорын жасақтау мақсатында бұнда бірнеше балық түрлері жіберілген. Сондай-ақ мынау аққу, қаз, үйрек, құстар бұнда жіберіліп, осы көл аумағында тұрақты мекен етеді. Жыл сайын бұлардың көлі сандары 20-30%-ға өсіп отырады. Бұл құстардың осында мекен ету жағдайына тұрақта азықтары, жемдері беріліп тұрады. Адамдап жүрген сайын айналаның сұлулығына таңнан басқа шара жоқ. Тіпті мұндағы әр жапырақтың өзі де ерекше. Ол да осында келушілерге өзінше сыр шертеді. Арнайы орындықтарға жайғасып, кітап оқса тіпті ғанибет. Шығармашылық қабілеті бар жандар үшін шедевр туындыны жасауға таптырмас орын. Көкке аунап, жер ананың құшағын сезініп, табиғатпен етене қауышуға да әбден болады. Саябақта мейлі мың адам жүрсең де аяқталмайды. Өйткені аяқ алысына қарай жүріп тұру мүмкіндіктерінің барлық жағдайы жасала түскен. Тіпті таза ауада сол жастардың да көңілгі ерекше болатыны сөзсіз. Дендросаябақ аумағындағы экологиялық жағдайдың, сирек ағаштардың өсуі бұнда бір ерекше табиғи жағдайды қалыптастырған. Сондықтан мұнда да мектеп жасына дейінгі балабақшадағы балдардан бастап мектеп оқушылары, студенттердің осында келіп тынығатын мәдени спорттық шаралар өткізетін орны болып, сүйікті орны болып табылады. Сондай-ақ соңғы 10 жылдан бері кеңінен үрдіс алған үлкен бір жастар арасында үрдіс пайда болды. Бұл осында келіп, мына жастарымыздың дендросаябақ аумағында тұнып тұрған табиғат ортасында, сирек кездесетін ағаштардың, жануарлардың ортасында өздерінің неке құю рәсімдерін өткізді. Сондай-ақ осы дендросаябақ осы жастардың сұранысына жағдай жасау мақсатында орталықта жастар аллеясы құрылған. Жастар аллеясында осындай неке құю іс-шара өткізуіне қолайлы жағдайлар туғызылған.
Бұл дендросаябақ оңтүстік Қазақстан өнеріне отандық және дүниежүзілік дендрофлора түрлерін интродукциялау, оларды сақтау, кешенді түрде зерттеу және тиімді пайдалану жолдарын анықтау мақсатында құрылған. Ағаш бұтай өсімдіктерінде өнерімізде интродукциялау жоспарлы түрде жүргізген алғашқы ғылыми мекеме болып есептеледі. Дендросаябақтың аумағы Қазақстан және Орта Азия зонасы, Еуропа, Қырым, Кавказ, Қиыр Шығыс, Сібір, Шығыс Азия және Солтүстік Америка және көшеттерде өсіруге арналған көшеттік және көлде 5 флористикалық аймаққа бөлінген. Дендросаябақтан елге есімі білгілі Динмұхамед Қонаев, Асанбай Асқаров, Жазылбек Қуанышбаев, Ыбырай Жақаев, Нұрсұлтан Назарбаев, Шерхан Мұртаза сынды біртар азаматтардың өз қолымен отырғызған ағаштарын кездестіресіз. Мұндағы әрбір бөлшек адамзаттың сырына, екі жастың шаттығына куә болып қана қоймай, оларға іштей бақыт тілеп тұратындай. Сол аралықта жаңа өмірге қадам басқан жас шаңырақ ішінде жұмақты мекеннің бір бұрышынан оймақтай орын табылуының өзі бір бақытты жандардың ұяшығы іспеттес. Соңғы 10 шақты жылдан бері дендросаябақ аумағы өзінің осы жастардың, соның ішіндегі неке қиюға арналған жастардың рәсімдерін өткізетін бір сүйікті орнына айналды. Осы үрдісте қала әкімдіктері уақытында реконструкция жасар кезінде жастар әлеясын құрып, онда үлкен су бұрқақтарын, жастардың мүсіндерін, орнықтарын үлкен сахналар қойып реконструкция жасаған. Осының арқасында біздің дендросаябаққа аптаның сенбі, жексенбі күндері 20 шақты семьялар кеп осында неке қию рәсімдерін өткізеді. Бұның аясында суретке түсіру, талдардың ортасында болу, ерекше табиғи фонда түсу, мүсіндердің қасында суретке түсу, олардың алғашқы отбасылық құратын кездегі есте қалатын бір қуанышты жағдайлардың бірі болып саналады. Қаланың қақ ортасына орналасқан саябақтағы өзен көлдің жағасы тіпті керемет. Талдан талға шыққан көп кептері, секіріп жүрген тиыны, қықылықтаған қырғауылы, жануарлар саябағына тап келгендей күйді сездіреді. Жасыл желекті алқаптан көз тоймас әсермен серуендеген жанға, ерекше көлдің бетінде қалқақтаған қайықтар мен құстары өзгеше әсерге бөлейтін бір сөзбен жеткізу тіпті мүмкін емес еді. Дендросаябақ аумағындағы қалыптасқан ерекше экологиялық жағдай бұл адамдардың бұнда кеп тынығып, денсаулығын түзеу, демалу, өздерінің бос уақыттарын өткізу, табиғатқа жақындасу, табиғатпен бірге болу сияқты көптеген іс-шараларды өткізуге өте қолайлы жағдай қалыптасқан. Атап айтқанда мектеп жасына шейінгі оқушылардың, мектеп жасында балдардың осы табиғатқа келіп, табиғи ортадағы мекен ететін жануарлармен, бұнда өсетін өсімдіктермен, олардың өсу жағдайымен танысып отырып, бұнда көптеген жаңа отбасылық демалыстар ұйымдастырылады. Сондай-ақ мынау бұл жердегі қалыптасқан ағаштардың ерекше қалыптасқан жағдайы мұндағы көптеген мынау мүгедек азаматтардың келіп, осында тынығып, демалып, денсаулығын түзеуіне де жағдай жасалынған. Себебі мынау ағаштардан бөлінетін, әсіресе қылқан ағаштардан бөлінетін жаңағы иістер, көптеген жаңағы кислородтар солардың денсаулығына өте пайдалы болып табылады. Әрбір мекеннің астасып қайнаған тарихы болады. Миллион тұрғыны бар Шымқаланың да сарғыш тартқан тарих іздерін ақтара келсең, сан қилы кезеңдерге тап келесің. Әр кезең қала тіршілігінде өзіндік тарихи із қалдыратыны тағы бар.
сол кезеңдердің ізі өскелең ұрпақ жадында жақсы хатталып сақталса ғана, онда ол тарих мәңгілік болмақ. Сол мәңгілік тарихтың бір жалғасы Шымқаламен тағдырлас осы дендросаябақ болуда. Бүгінгі егер тарихқа үңілетін болсақ, Шымкент қаласының дендрология саябағы өзің 1979 жыл бастаған. Осы тарихқа қарайтын болсақ, биыл мына 40 жыл толды. Өзі 40 жыл толуым тарихында Шымкент қалай өссе, дендросаябағымызда солай өсіп келеді. Өзінің алғашқы орталық алаңдағы 5 гектар жердегі қылқан жапырақты ағаш егу жұмыстары басталған дендросаябақ бүгінгі таңда 117 гектар жерге жайқалып жатыр. Аумағында 560 түрлі ағаш, бұта түрлері өсіріліп жатқан үлкен экологиялық аумақ болды. Өзінің осы жұмыстар барысында қаламен үзеңгілес болып, даму кезеңдерінде, шөгу кезеңдерінде бастан өткізді. Кешегі Совет өкімет ыдыраған кезде дендросаябақ аумағындағы осындай қараусыз қалған себептерден біршама ағаштарын күтіп баптаудан, жерсінудің толық зерттелмеу себептерінен біршама ағаштарын айырылып қалды. Қазіргі таңда бұл жағдай тоқтатылды. Дендросаябақ аумағын күтіп баптау, абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Көптеген аяқ жолдар салынды, орындықтар, жаңағы беседкалар жүргізілді, жарықтандыру жұмыстары жүргізілді, көпірлер қойылды, катамаран қызметі қойылды, спорттық алаңдар қойылды. Осының бәрі дендросаябақтың осы қаламен бірге өсіп келе жатқан жағдайын көрсетеді. Адамзат баласы үшін барлық жағдай адам баласының қолымен жасалатыны ақиқат. Өз заманының текті тұлғалы азаматтары да өскелең ұрпақ үшін өшпес із қалдыру үшін игі іс атқарған. Тәуелсіздіктің таңы атып, еркіндіктің көк туы желбірейтін күнде өмір сүретін ұрпақтың да болатынын білгендей. Келер ұрпақтың саф ауамен таныстап, жасыл желекті аумақта серуендеп, болашағы үшін қылышынан қан тамған кезеңде өмір сүре жүріп, осындай мекеннің тамырын тереңге жайып кетуі ол үлкен ерлік. Сол ерліктің басы қасында бүгінгі таңда есімдері аңызға айналған, ұлтының ұйытқысы болған аға буын өкілдері қаншама. Әсіресе кеңестік жүйенің дүрбелеңіне қарсы тұрып, ерен еңбек еткен есілерлер туралы айтпау, олардың есімдерін алтын әріппен жазбау ол бүгінгі ұрпақ үшін тарихқа балта шапқанмен теңеді. Міне жайқалған саябақта сол асыл азаматтардың қол таңбалары қалған мекенге айналуда. Дендросаябағымыздың ең бір халықтардың сүйікті, сүйіп, тынығып, көретін, қызықтайтын бір әсерлі алатын орындарымыздың бірі бұл құрметті азаматтар аллеясы. Бұл азаматтар аллеясында елімізге белгілі қоғам қайраткерлері, ел азаматтары, президенттерімізге ағаш еккен. Солардың бірінде біздің атап өтетін үлкен бір мақтанышымыз, алғы тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың да еккен ағашы бүгінгі таңда өсіп, жайқалып тұр. Сондай ақ мұнда Асанбай Асқаров ағамыздың, Дінмұхаммед Қонаев ағамыздың, сондай ақ мынау Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан елдер президенттерінің ағаштары, сондай ақ көптеген шетелдік делегациялардың елшілерінің еккен ағаштары өсіп тұр. Сондай ақ біздің сондай бір тағы да бір сүйіп көрсететін жерлеріміздің бірі Шымкент қаласының құрметті азаматтар аллеясы. Бұнда да осы қаламыздың, облысымыздың құрметті азаматтары, қоғам қайраткерлерінің еккен 100-ден аса ағаштары жайқалып өсіп тұр. Бұл саябақты халықтың игілігіне салынған саябақ деуге болады. Кіру құны не бәрі 100 теңге. Оңтүстікке барған сапарымда
арнайы ат басын бұрған едім. Дендросаябақ жайлы көп естідім. Бәрі мақтап келетін. Сол мақтаулардың шындыққа жанасатына көз жеткізіп отырмын. Жаңғы жайлы тыныштық, көз тартар жасыл желек, санан сергейді. Дендросаябақты отау құрып жатқан жастардың сүйікті жеріне айналған жас жұбайлар мен ардагерлер алесі бар екен. Той өткізуге келген ақ көйлек киген келіншек пен костюм шалбар киген күйеу жігітті жиі кездестіресіз. Өмірінің ең шуақты кезеңдерінен фотосессия жасап, көпір үстіндеге темірге ырым ығып, құлып тағып кетеп жатады. Дендросаябақ территориясы өте ауқымды. Осы аумаққа кіретін Қошқарата өзені тіпті керемет. Шымқаланың екі шетінен бірін-бірі жалғап тұрған мекендер. Ағалы інілі дерсің, бірі жасыл желекті саф ауасын ұсынып, аптапты ыстықта пана болса, енді бірі толассыз ағып, ерекше қасиетке баланған бұлағымен талайдың мауқын басуда. Жағалауында демалып, суына жуынған жан дертінен айығып, жан дауа табатыны тағы бар. Сіз бен біз біле бермейтін әлі де Қошқаратаның қаншама сыры бар. Бәрінен де осы мекендерді жасаушы, құдірет иесі неткен шебер десеңші. Адам баласымен бірге мөлдір бұлақ арнасын ең таза тау балықтарды мекен етуде. Ол да болса осы мекенге келіп, сая тапқандар үшін қызықтауға тұрарлықтай. Арнасынан тасып кетердей ағып жатқан бұлақ бастауына барып, көзбен көрген жан бұл қалай деген сұрақтың да жауабын іздері анық. Өйткені арнасы асып тасыған бұлақ суы әр жерден бастары құралған ұсақ бұлақтардың қосындысы. Бір-біріне қолдау көрсеткендей ұсақталып келіп, молая түскені құдды бір адам баласының бір-біріне деген бауырмашылығы іспеттес. Жоғарыдағы сөз еткен саялы мекен Дендросаябақ пен Қошқарата өзені осы ғажайыптың бір бөлігі ғана емес, дәлел іспетті. Тіпті аңызы мен табиғаты ұштасып жатқаны. Қошқарата Ахмет Яссауидің мүриті болған деседі. Ұстазын аса құрметтеп, еңбектерін сүйіп оқыған екен. Бір аңызда Қошқарата ұстазым қызметшілер апарған мөлдір бұлақ суынан ішіп, шөлін басып, рахаттанып жүрсін деген ниетпен інісіне өз аса таяғын ұстатып, бұлақ суын Түркістанға жеткізуді тапсырады және қашан жеткенше артына бұрылып қарамауын дайындайды. Қазының інісі біраз жерге барғанда шартты бұзып, артына бұрылып қараған екен. Нәтижесінде жетектегі су ақпай бір жерде көлкіп тұрып қалыпты. Інісі де еліне бара алмай сол жерде мекендепті деседі аңызда. Қошқарата аңызы мен ұстаз арасындағы баға жетпес сыйластық міне осы бұлақ суымен тағдырласып жатқаны. Алтыннан да қымбат ұстаз бен шәкірт арасындағы сыйластықтың бағымына жетеміз деп тұрғанда, мына жылтылдаған алтын балықтың да осы суда жүзуі тегіннен тегін емес деп түюге болатындай. Дендропарктың аумағын қаптап, жайқалып өсіп тұрған жасыл желек өсіп өніп, ел кәдесіне жарау үшін үлкен еңбекті талап етеді. Бесіктегі баланы үлкен өмірге жетелеп жеткізгенше, қаншалықты тәлім-тәрбие қажет болса, парк аумағындағы ағаштар да тура солай бала мәпелегендей күтім қажет. Жас ұрықтан шыққан өскінге қаншалықты уақыт бөліп, күтіміне терең мән берсең, ол да соншалықты ғұмыры ұзақ болып, қоршаған ортаны таза ауамен қамтамасыз ету үшін толассыз жұмыс істейді. Яғни, табиғаттың адамзат баласына қайтарған жақсылығы осылай болмақ. Ол тұрғыда дендропаркке қарасты тұқымбақтың атқарар қызметі орасан. Біз тұрған жеріміз Дендросаябақтың тұқымбағы. Бұл жерде елімізде сирек кездесетін ағаш бұта түрлері өсіріледі. Және
тұқымнан себіліп, көшеттер дайындалып, арнай осы учаскеге егіледі. Күні кеше ғана осы ғылым бөлімінің мамандары 42 түрлі тұқымдарды септі осы араға. Жалпы көлемі 2 гектарға жуық. Бұл жетілген көшеттерді біз мынау өсу жасы жеткен ағаштарды алып тастап, осы жас көшеттерді отырғызамыз. Ал енді өздігінен өсіп шыққан жас көшеттерді бүкіл қаланың мекемелерін, мектептерін, балабақшаларын көгалдандыру мақсатында береміз. Тегін береміз. Және дәл бүгінгі күнгі мәлімет бойынша, қала бойынша барлық мекемелерге 4000-ға жуық көшеттер таратылды. Мегаполистің қақ төрінен шексіз теңіздің қоршауында қалған аралдай құлпырған дендросаябақтың тіршілік атаулыға берер нәрі таусылмасын дейік. Екі аяқты да адамзат, төрт аяқты да табиғат жаратылысы жануарлар, қанатты да құстар, жанына желеу болған саялы саябақтың ғұмыры ұзағынан сүйіндіргей. Алып шаһардың көз қуанышына айналған саябақта балашағаның қызығы, жастардың шыжығы, мегаполистің жұртшылығының қайталанбас ерекше сәттері толассыз аққан Қошқарата өзені іспеттес арқырап-сарқырап өте берсін дейміз. Сол қызығы мен шыжығы мол мекенге ат басын бұрып тұруды дағдыға айналдырайық. Ол табиғат ананың өз жаратылысына айқара ашқан құшағы деп білейік.